Ток күшінің бірлігін анықтау үшін француз физигі Андре Ампер ашқан екі өткізгіштің өзара әрекет қолысы негізге алынған. Егер иілгіш екі түзу өткізгішті алып, оларды параллель қойсақ, онда олармен ток жіберген кезде олар бір-бірімен өзара әрекеттеседі. Қарама-қарсы бағытталған ток жүрген өткізгіштер бір-бірінен тебіледі. Ал бірдей бағытталған ток жүрген кезде өткізгіштер бір-біріне тартылады.